сәлеметсіздер ме ассалаумағалейкум иә yeah, каспи біздің өмірімізді күрт өзгертті неге десеңіз сіз мой банкке кіріп бір миллисекунд ақша аудара аласыз дүкенге келіп наличка бес теңге он теңге деп санап отырмайсыз екінші үйден шықпай ақ сіз коммуналка төлеп тастай аласыз қанша қарыз бар коммуналка қанша қарыз бар соның бәрін білуге болады иә да, тек қана коммуналка емес кез келген қызметті осы платежңыздан төлеп тастай аласыз иә arflaйm эven ерсак кез келген магазинге кіріп өзіңіздің армандап жүрген затыңызды баяғыда дейтін армандап жүрген затыңызды жылдап айлап армандайтыңыз қазір міне кірдің смартфоны болды кез келген затты рассрочкаға алуға болады міне болды біреуге подарк жасағың келе ма бес иә yeah, процентсіз жинаны бөліп төлеуге болады мен ай сайын бес мың алты жүз теңге қайда кетпей жатыр бір кафеге қазір үш адам екі адам болып бес мың алты жүз болады компьютер армандап жүрген компьютеріңді алғың келе ма міне ал 24 төрт айға кез келген баяғыда осындайларды армандап арман болып қалып сонымен ала алмайтын едік қазір міне жиырма айға жиырма төрт мыңға бірден алуға жарайды бұны біз үйрендік уже енді тревелді айтыңызал новыйдан жаңадан шыққан жиырма бірде кез келген мемлекет қазақстан ә, мысалы атырауға баяғыда баяғыда дейтін кішкене пойызға ақша жинайтын едік қой кішкене болса де, бірек күн. Казір, қо, да бір екі күн қазір міне қазір ақ кетіп қалды досрочно жауыпта ақшаң болғанда яғни қа қаза... міне менің... дубайға ұшып кет, мысалы обратно осындай уақытта ұшып кет осындай уақытта қайтып кел болды найти билеты дейсің жаңа жылдың қарсаңында анда күтіп, күтіп алғың келеді мысалы жып жылы жерге күшті керемет міне екі жүз жиырма сегіз ай жиырма төрт айға он төрт мың келіп мемлекетті д де, де жақын қылдырды баға жағынан екі жүз жиырма төрт мысалғы жинаймын дегенше біршама уақыт өтеді ғой мыны рассрочкаға алып ал кредитке ай сайын асықпай төле бір уақыттар ақшаң болса досрочно та жауып таста дым кедергі емес госуслуги мысалы пособие оформить ету каспиден болады уход за ребенком каспиден алуға болады яғни каспи өмірімізді былай жеңілдетіп жатыр кәдімгі баяғыда жүгіретін переоформление машинаның переоформлениесіда міне учеттан шығару баяғыда жүретін едіңіз очередьтан очередь анда жүгіріп мында жүгіріп очередь қазір ештеңе керек емес я продавец болды бо р үш төрт кнопка бастың болды бо машинаңды алдың машина сатқың келед ма міне машина алғың келе ма тоже бәрі каспи сер штраф төлегің келе ма міне төлегің келе ма дегенде штраф келді ол баяғыда дейтін құжат жинап қол қойып одан очередьке тұрып одан кері былай жұмсап соңға қазір дейтін міне бір бір кнопка бастың болдың төлеп тастадың отчисление жасағың келе ма міне өзіңе пенсионкаға құйғың келед ма ақша міне пенсионка мен страховкаға ақша төлегім келеі ма ай сайын міне кәдімгі ыңғайлы қылдырып тастаған деймін налог төлегің келе ма міне үйге налог төлегің келе ма бір бір кнопка налогтан кішкене қарыз шығып қалды ма міне баяғыда дейтін налоговыйға барасың очередьке тұрасың ә, талон аласың одан мына жақтан бір айқай шығып жатыады мына жақтан очередь мына жақтан компьютер зависит дейді қазір өз интернетің болса болды мі ашықпен кіргің келе ма бөлек приложение алып керек емес мә саған керек болса ип баяғыда ип ашу дейтін қиын еді ғой кәдімгі кәді. заявление жазасың одан кейін тағы очередь баяғыша қазір зарегистировать ип дейсің болды ашылды неге америкаға барып қыдырып келмеске алматы тікелей қазақстаннан 31 бірінші америкада қарсы алып мысалы найти билеты мысалы иә бағасы әрине көп болады бірақ арзанын тауып каспи өзі көмектеседі ең арзанын тауып беруге міне 307 мін. жеті иә маған қымбат дейтін боларсыздар жарайды каспи көмектеседі ал арзаны керек пе? Ба? пожалуйста мә міне бағаларын қара ең Үші жеті мыңға міне билет бар. Кей, бүкіл ана мұхиттың ар жағындағы жақын қылдырып тұр. Барып кел нью барасын барасың ба барып кел барып міне жиырма күнге барып кел бірақ ай сайын он тоғыз мың теңге төлеп тұруға ұмытпа пожалуйста пересадкамен тек міне москвадан аэрофлот деген компаниямен ұшып кет не армандайсың тағы мүмкін сен airpods армандайтын боларсың бағасы қолжетімсіз болса да airpods алғың келе ма пожалуйста ал ешкім саған етпейді? ай сайын тек төрт мың теңгеңді төлеп тұр мүмкін мамаңа бір подарка алып бергің келетін шығар пожалуйста ақшам жоқ дейсің ба керек емес сенің ақшаң тегін ала бер. берраз первоначальный дым төлемейсің а может доставкасы ақша болар жоқ доставкасы да тегін таңғалдырудан жалықпайды